Коста-Риканың жағалау күзеті 2,5 тоннаға жуқ кокаин тәркіледі. Есірткі тынық мұхитында жүрген балғаулау кемесінен табылды. Коста-Рикалық қорғау мекемесіне заңсыз жүктің телген туралы ақпаратты ақыш билігі берген. Кемеде болған жергілікті 3 азаматта қамауға алынды. Олар есірткі тасымалдау үшін 20 жылға дейін сотталуы мүмкін. Коста-Рикада жалпы соңғы 4 жылда 50 тонна кокаинның жолы кесілген.